Армысыздар, ұлыстың ұлы күніне орай наурыз көжемізді дайындауға кірісейік. Ең алдымен бізге ақ қажет болады, ол менде айран және қатық, күріш. Басты астығымыз ұн болғандықтан кеспелік жайма, інжу арпа, тары, қызыл жасымық, жүгері, маш қажет болады. Ең алдымен ірі дақылды дәндерге қатты қайнап тұрған ыстық суды құйып, бетін жауып қоямын. 2-3 сағат бұқтырылып тұрады. Келесі етімізді салуға кірісеміз. Барлығы өз қалауынша, бірақ наурыз көже дәмді болу үшін қазы және сүр еттің болғаны жақсы. Жайманы жайып, кеспені кесіп, кептіріп қоямын. Етіміз қайнады, бетіндегі көбігін алып, астындағы отын жайлатып, 2 сағат шамасында пісірдім. Келесі етін сүзіп алған соң, барлық ірі дақылды дәндеріміз жібіп тұрғандықтан, барлығын бірге сорпаға қосып 15-20 минут шамасында пісіреміз. Барлық дақылдарымыз пісіп қалған кезде кеспені салып, тағы да 4-5 минут шамасында пісіріп алдым. Келесі қатығымызды салып, қатық болмаған жағдайда құрт салсаңыз болады. Және айранды құйып, жақсылап араластырамыз. Айранның мөлшері барлығы өзіңіздің қалауыңызша. Міне наурыз көже дайын болды. Ұлыстың ұлы күні мерекені бауырсақсыз елестету мүмкін емес, сондықтан бауырсақты дайындауға кірісеміз. Алдымен сүт, су, ұн, қаймақ, мендегі қолдан қаймағы, тұз, дрожж және қант қажет болады. Ең алдымен жылы сүтке қантымызды салып, 1 шай қасық дрожжды салып, араластырып, бетін 15 минутқа жауып қоямыз. Міне аппарат дайын болды. Ендігі кезекте қамыр илеуге кірісеміз. Міне қамырымыз осындай жұп-жұмсақ, тіптен қолға жабысатын болғаны жақсы. Тағы да бетін жауып қойып қоямыз. Бір көтерілген соң, бір рет басып, қайтадан бетін жауып қоямыз.
ендігі кезекте бауырсақтарды жаюға кірісеміз. Мен ұн сеуіп емес, май жағып жайғанды дұрыс көрдім, өйткені қуырған кезде майымыз қарайып кетпейді.